керемет күн қандай, шуағы жылылық төккен. Мене бір нұр жауып тұрғандай, ғаламат тылсым көптен. Қуанған жасы мен кәріде, жүздері құлпырып кеткен. Бақытты, бақытты бәрі де ғажайып шіркін неткен. Жастасын мереке жайнасын, шаттығын сыйлаған еліме. Басыңнан береке таймасын, бақ қонып қазағым түріне. Жастасын мереке жайнасын, шаттығын сыйлаған еліме. Басыңнан береке таймасын, бақ қонып қазағым түріне. Бақ қонып қазағым түріне. Жасасын мереке жайнасын, шаттығын сыйлаған еліме. Басыңнан береке таймасын, бақ қонып қазағым түріне. Керемет ән, керемет орындау, мереке күн деген керемет әнді орындаған Мәншүк Тұрсынғазина қыздарыңыз. Рахмет, Мәншүк. Сіздерге де көп-көп рахмет, келе жатқан жаңа жыл мерекелеріңіз құтты болсын. Әр қазаққа, отбастарыңызға бақ пен береке алып келсін. Мереке құтты болсын жаңа жыл. Рахмет. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды.
гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қазір жаңа жыл туралы ән де көп, би де көп, бірақ сәні мен салтанаты келіскен бұл мерекені тойламайтындар да бар. Неге екен бүгінгі хабарда ара жігін ашып көрекші Армаған жетсу арнасының тікелей эфирінде сыралғы. Бүгінгі біздің тақырбымыз төрлет жаңа жыл деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, құтықтауларыңызды білдіре кетіңіздер. Біздің телефон нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Ендеше бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныс болыңыздар. Ақын Ербол Оразбеков және бастауыш сынып мұғалімі Жайнагүл Қасым Жанғызы студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Енді бірден мына сұрақтан бастағым келіп отыр. Ерболаға, сіз жаңа жылды неге тойламайсыз? Енді бұл әр адамның бірінші баршаларыңызға сәлеметсіздер ме? Және көз қар көрермен баршаларыңызға ассалауму алейкум. Алла тағала әр күннің берекесін берсін. Енді бірден айтар болатын болсақ, бұл аз адамның өзінің ұстанымы болады әр адамның. Жалпы өзінің ойлауы бөлек, мерекен тойлауы бөлек болады. Сондықтан енді біздің өзіміздің отбасымызда жаңа жыл мерекесін тойламағалы 20 жылдай уақыт болды. Өйткені бұған бірінші біздің асыл дінімізде ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның айтқанында бар. Соны көңілімізге түйгеннен кейін біз бұл мерекені тойлаудан бас тартып, тек қана өзіміздің Наурыз мерекелерін, өзіміздің салтымызға сай мерекелерді ғана атақтап өтуді өзіміздің өмірімізде жалпы отбасымызда жөн көрдік. Енді жаңағыдай жаңа жылды тойлағанда тұрған ештеңе жоқ. Енді бұны сіздер солай ойлайсыздар, жаңа жылды тойлағанда тұрған ештеңе жоқ деп. Бұны біз де солай ойлағанбыз. Басында бала күнімізде баршамыз сол шыршаны айланып, аяз атаны тосып, содан бір үміттеніп, әртүрлі киімдер киіп, әртүрлі образға еніп жүрген кездеріміз болды. Оны өтіріктеп айта алмаймыз. Бірақ кейін енді, бүгін на студияға келіп отырған Жайнагүл ханымнан сұрайықшы. Жайнагүл, сіз неге тойлайсыз? Сәлеметсіздер ме? Ең бірінші жаңа жыл мерекесімен сіздерді құттықтап өтейін. Барша қазақ халқын осы келіп жеткен жаңа жыл мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Енді сұраққа көшсем, біз отбасымызбен тойлаймыз. Не себептен? Себебі бұл әлем халықтары, біз ғана емес, әлем халықтары осы мерекені асыға күтеді. Осы уақытқа дейін тойлап келе жатқан мереке. Біз өзімізде отбасымызбен бұл мерекені сүйіп тұрып, асыға тұрып күтеміз және де тойлаймыз. Ол бізге ұнайды. Ұнайды, тілеймін. Енді Ерболаға, мысалы жаңағыдай жаңа жылдың бір символы осы әдемі безендірілген шырша, аяз ата, ақша қар. Енді оны неге жаңағыдай қолданбайсыз? Енді мен сіздерге айтайын, екі мерекені алып талдап көрейік, түсінікті болу үшін. Мысалы, Наурызда біз кәдімгі адал асымызды алдыға қойып, о жерде бата тіле көп айтылып, үлкендердің ат салысымен өткіреміз. Ал енді жаңа жылда қарасаңыздар, аяз атадан үміт күтеді. Аяз ата деген ол енді қиялдан туған кейіпкер ғой. Оның енді шын өмірде жоқ екенін біз балаларға ашып айтпаймыз. Балаларды өтірікке тәрбиелейміз. Бірақ енді есейе келе балалардың барлығы біліп жатады. Енді кішкентай кезінде жаңағы сыйлық алу үшін бір жоқ, ол бәрібір де ол бойында қалып қоя береді ғой. Өйткені біз өзіміздің жаратушы иемізден сұрап, сол арқылы ырзықтандырып, сол арқылы күн көріп отырып, басқа бір дүниеге қарай бет бұрып кететін болсақ, біз 200-ді боламыз. Ал 200-ділер еш уақытта кешірілмейді. Ерболаға, енді біздің студиямызға бастауыш сынып мұғалімі келіп отыр. Жаңа жылды тойлайды. Демек, мектепте де жаңағы жаңа жыл мейрамы өтеді. Бұдан қорықпайсыз ба? Енді мен сіздерге айтайын, көпке топырақ шашпайын. Біздің мемлекетіміз тойлап атыр екен ортақ ниетпенен.
олай болса, бізде соған атсалысып атырмыз. Яғни атсалысқанда біз қалай балаларымызды жібереміз, балалар ол мектепте тиім салынып атқан жоқ. Барлығын. Бірақ отбасымыздағы мәселені ғана айтып атырмыз. Үйткені үйге келгеннен кейін ол ешкімге бүлік салмаса, аражықты ажыратпаса, ешкімнің көңілі келдіретіне дүние болмаса, ол өз отбасында әркім өзінше тойлай береді. Өйткені мысалы тіл туралы қазір айтылып атады ғой біздің қоғамда. Яғни сен өз отбасыңда салтыңды ұстан, тіліңді дұрыс сөйле. Ал енді өзге жаққа барғанда өзге елмен тіл табысу үшін басқа тілдерді құрметтеу абзал. Сол секілді мысалы бұл енді жаңа жыл мерекесіне келіп тоқталатын болсақ та сол. Біз барып біреудің шырсасын жағып жіберіп, болмаса аяз атасын сабап тастап жүрген жоқпыз ғой. Біз тек қана осыны ұрпақтарымызға қоймаймыз. Үйге шырша мүлде қоймаймыз. Балаларыңыз бір әке шырша қояйықшы жаңағыдай мерекелік көңіл күй болсыншы үйде деген сияқты. Енді осы сұраққа жауап берейік. Әке көрген ұлжандар, шеше көрген том пішер дейді. Бұл балаларыңа бала жастан жаңа есейе келе мысалы жаңа тілі шығып жүргеннен бастап болса дүниені сен көрсетпесең, сенің айтатын әңгімең басқа болатын болса, ол әрине оны керекті қылмайды, іздемейді. Бірақ енді осындай айтып отыр екен, бұл кісілердің бір ұстанымы бөлек екен деп елдер ойлап қалды мүмкін. Құдайға шүкір, әр жаңа жыл осындай уақыттарда мерекеде өзімнің жүрегімнен тілектер айтып атамын. Өйткені елге амандық тілеймін, елге жақсылық тілеймін. Оның қайшылығы жоқ. Тілекте бірақ шырша қойып, оны безендіріп, болмаса аяз ата шақыру деген біздің әдетімізде жоқ. Рахмет, енді сол жайында бір өлеңмен келтіріп кетсем де болады негізі. Жақсы, жақсы. Тыңдайық. Аяз ата қандайсың, жаңа жылдан қалмайсың. Қаршағызды ертіп ап, елдің бәрін алдайсың. Ақылдысың негізі, баратын жерді таңдайсың. Намаз оқитын жандарға ұяласың бармайсың. Қолыңа қоржын алғанмен өзің бір зат салмайсың. Бірақ елді сендіріп, жарылқайтын жандайсың. Сенбейтінге сенесің. Әй адамдар қандайсың, серік қосып Аллаға күнәнің жолын таңдайсың. Болсаң да ақыл иесі, нәпсіңе бәрін арнайсың. Яғни бұл жерде не жатыр? Мысалы, жаңа аяз атаға сендіресіздер, бірақ сыйлықты өздеріңіз алып бересіздер. Енді бұл жерде қандай әділдік бар? Енді біз көп ұлттан құралғаннан кейін, біз сол кісілердің құрметіне бола осы мемлекетіміз тұрғысында тойланып атқаннан кейін, біз әрине оны құрметтеуіміз керек. Бірақ негізгісін түсіндіргенімізді абзал. Ақиқатында. Рахмет, Ерболаға. Енді Жайнагүл, айтыңызшы, жалпы Ерболаға айтып отыр, я, сонда расымен де біз 200-ді болғанымыз ба? Мысалы, аяз атаға сендіреміз балаларды, я, өзіміз сыйлықты алып қоямыз. Мен түсініп отырмын толықтай, Ерболаға айтқан түсініп отырмын. Ерболаға айту бойынша, бұл мұсылмандардың тойлайтын мерекесі емес. Бірақ айта кететінім, мұсылмандардың тойлайтын мерекесі болмаса да, біз қазір зайырлы, тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатырмыз шын ғой. Соған қарай, Аллаға шүкір, қазір біз тәуелсіздігімізді алғалы, біз өзіміздің төл мерекелерімізді тойлап жатырмыз. Сондықтан бұл мерекені де атап өту бізге керек деп ойлаймын. Балалар неге атап өтпеске, балаларымызды қуантуға, неге аяз атадан сыйлық келді деп сыйлық беруге, неге сыйлық деген ол өте жақсы нәрсе ғой. Сыйлық арқылы жаңағы ата-ана мен баланың арасындағы сыйластық, бір-біріне деген қарым-қатынас одан ары нығая түседі. Немесе бір-бірін жаңағы жауласып қалған адамдарда бір-біріне сыйлық берсе, өздерінің жаңағы реніштерін бәрін ұмытып қалады ғой. Сол сияқты жаңағы айтып жатқан аяз атадан сыйлық келді деп ата-анасы баласын қуантып жатса, оған ол да тұрған ештеңке жоқ деп ойлаймын. Енді Жайнагүл, қазір жасыңыз нешеде сіздің? 21-де. 21-де сіз аяз атаны көргенсіз бе осы 21 жасыңызға дейін? Жоқ. Көрген жоқсыз. Енді мысалы мен 30-ға таяп қалдым, мен де аяз ата дегенді көрмедім. Аяз ата деп біз мектеп кезден жаңағы бізде жаңа жыл тойланады ғой мектепте кәдімгідей тойланады. Сол кезде аяз ата мен ақшақар кіріп келеді, біз оны баладай қуанамыз. Өзіміз ересек болсақ та сол аяз атаны көргенде бір білеміз ол аяз атаның шын емес екен, бірақ аяз ата жаңа киініп келгенде бізде өте керемет сезім болады. Әлі күнге дейін солай аяз атаны көргенде, немесе көшеден көріп қалсақ та, қазір қалада көшеде жүреді ғой аяз аталар, қызға қараймыз, аяз ата, аяз ата деп өзіміз қуанамыз ғой. Ересек болсақ та қуанамыз, жасыра алмаймыз. Балаларға өтірік айтып жүрміз ғой. Өтірік айтып жүрміз дегенге мен келісе алмаймын, өйткені қазіргі балалардың заман талабына сай балалардың қазір ойы деген зерек, өте зерек. Олар біледі,
он аяз атаның жоқ екенін, аяз атаның жаңағы сыйлықтың бәрін ата-анасы алып қоятынын дейсіз ғой. Иә, бәрін біледі. Білет. Өйткені мен қазір өзім оқушыларымда да, мен өзім бастауыш сынып мұғалімін, мен оқушыларыма да осы мәселе туралы айтқан кезде олар бәрін біліп отыр. Апай ол бізге алып береді, ата-анамыз сыйлық алып береді, және жаңа жыл деген кезде оларда басқа ерекше сезім болады. Рахмет, Жайнагүл. Енді сыйлық демекші Ерболаға айтыңызшы, жалпы мысалы жаңағы аяз ата сыйлық берді дейік балаларға. Енді расымен де ата-ана мен баланың арасында жаңағы ренжісіп қалған екі адамның арасында бір жылылық, бір сезімін оятатын дүние ғой енді сыйлық деген. Енді сіздердің жаңа сөздеріңізге, екеуіңіздің ой-пікірлеріңізге қарап сырттай мән беріп отырсам, өз сұрақтарыңызға өздеріңіз жауап беріп отырсыздар негізінде. Енді сыйлық деген дүниені неге біз шектеліп қаламыз, тек қана жаңа жыл болмаса Наурызбен? Сыйлықты күнде беріңіздер. Күнде беріңіздер. Күнде балаларыңызға тәтті дәм түс алып кеп отырыңыздар. Мысалы бізде жұма сайын әкелемін. Мен кіші балам 1-ші класс, 1-ші сынып оқыған уақытында, балам, сен мен өзі көп кейінгі таңда ұмытшақ болып кеттім. Сен маған жұма күнін есіме салып тұршы деп қоям. Егер сен соны маған ұмыттырмай салып тұрсаң, мен саған тәтті дақыл әкеп тұрайын. Жақсы деді, содан баламыз бейсенбі, ертең әке жұма деді. Ой, міне бәрекелді деп жаңа күндіз тәтті конфеттерін, шоколадтарын, жаңа печеньесін, болмаса басқа дүниелерін әкеп сүйтіп отырдым. Бұл не үшін? Бұл жаңа бала қалыптасып өтседі сонда, өзінің дінін біледі, өзінің дәстүрін біледі, салтын біледі. Ал сіздер енді бұрмалап алып келіп, өзіміздің былай қарасаңыздар енді болмысымызға Құдайдың берген тартуын бұрып, басқа бір жаққа қарай кетіп қалу деген, ол ақиқатында жақпайтын дүние. Енді Ерболаға, мысалы, аяз атаның атынан сыйлық беру деген не сайып мысалы? Енді қалай сіздер аяз атаның енді барлық әлемді жаратушы Рабымыздың беріп атқан дүниесін болмайтын бір кейіпкер аяз ата беріп деп айту, ол енді ақылға сыймайды. Енді ол қаншама халық бізді көріп отыр ғой, ол кісілер біз туралы қаншама пікірде болады. Бірақ енді менің өзімнің ұстаным бөлек. Кешіріп қойыңыздар қадірлі ағайын. Өйткені мен осы бір ұлтаралық болмаса бір елдің арасында бір кері қарап пікір тудырайын деп жатқаным жоқ. Бұны біздің имамдар да айтып отыр. Алла разы болсын, жәннатта болсын. Абдуғапар Сыманов ұстазымыз керемет осы жанды айтқан болатын да. Енді Ерболаға енді жаңа келісімді көріп отыр. Мысалы Наурызды алайық. Біздің жаңа жыл. Ол жерде де жаңа қыздыр ата деген бар ғой. Оны көргендер бар ма жалпы сол жайында біраз айтып өтсеңіз? Енді жаңа Жадыра ханым өте жақсы сұрақ қойдыңыз қыздар бабамыз туралы. Бұл енді біздің ежелден келе жатқан енді қазағымыздың байырғыдан келе жатқан бір ұстанымдары болар. Енді қазір Құдайға шүкір егемендігімізді алып тәуелсіздігіміздің арқасында дініміз де тіліміз де барлығы оралып өзімізге өзіміз келген уақытта енді біздің дін басылар бар ғой Құдайға шүкір. Енді біз енді діннің атына сөйлемейік, өйткені біз әркімнің өз шекарасы бар. Сондықтан енді дін басылардың пәтуасы бойынша Аллаға серік қосуға болмайды деген де бар. Сондықтан енді Алладан басқа дүниенің барлығына серік қосуға болмайды. Жаратушы, барлық әлемнің билеушісі, мысалы сол Алла Тағаламыздың осы беріп атқан ырыздығының арқасында барша адамзат, әлем, жер беті толығымен қамтамасыз етіліп жатыр. Өйткені айы туып, күні шығып, күн көріс болып атқан уақытта біз енді болмайтын нәрселерді өзіміздің өмірімізге кіргізіп алып, ондай күнәнің дәмін тататын болсақ, біздің болашағымыз не болмақ? Сондықтан ақ пен ақты, қара мен қараны, жақсы мен жаманды ақиқатында ажырататын уақыт жеткен секілді. Сондықтан біздің ұрпағымызды өзіміз шыны керек ол уақытта енді кеңес кезі болды, біз бүйттік, біз сүйттік деп жауап отырмыз ғой. Одан бері қарай тәуелсіздік алғанымен Құдайға шүкір 30 жыл уақыт болды. Енді 30-дағы бала орда бұзатын шақта ғой. Сол секілді біз де етек жеңімізді жинап, ел қатарлы басқа мемлекеттерде мысалы бар ғой мұсылман мемлекеттері, өздерінің салтын ұстайды, өздерінің дінін ұстайды, басқа жаққа қарай бұрмалам кетпейді. Сол секілді біздің де өзіміздің ұстанымымыз ерекше болу керек. Өзіміздің мерамымыз. Бірақ енді біз көп ұлт өкілдерінен тұрғандықтан ол кісілерді құрметтеуіміз керек. Мысалы жалпы дінімізде бізді неге үйретеді? Көңіл қалдырмауға үйретеді. Егер де кей дейді, сені бір басқа дін өкілі қонаққа шақыратын болса дейді, сен міндетті түрде бар дейді. Өзіңе керек нәрсені іш, соны пайдалан, соны сөйле, оның көңілін қалдырма дейді. Яғни біздің асыл дінімізде
әрбір адамзат баласы нәсілге, дінге бөлінуге болмайды. Барлығының ортақ ниеті бір болу керек. Бірақ ұстаным енді өзінің шекарасынан асып кетпеу керек деген секілді ғой, зиянды болмасын деп ойлаймын. Енді мен сіздерге тағы да бір өлең шумағын оқи кетейін, өзім мереке қарсаңы. Сондықтан маңдай термен таптыңдар, бейнет дәмін таттыңдар, от шашу алып ақшаға, аспанға оны аттыңдар. Туыстан тыққан теңгеңді жаңа жылға жақтыңдар, дайындық жасап керемет қалтаны түгел қақтыңдар, ойланып көрші ағайын қандай пайда таптыңдар. Өйткені кейде біз жаңа жылдың қарсаңында қысылып бір шында да несиесін төлемей келген туыстан аяп, соны бір жаңа жылға деп атақтап қойып қойып атамыз да. Ай, одан да сол туыстың көңілін қалдырмай соған беріп қайырлы емес па? Одан да жаңа жылды жай бір дастарханмен өткізе салсаң, ол одан да үлкен сауапқа емессің бе? Біз көп адамдар соны түсіне бермейміз да. Көрдіңіздер ме? Дастархан жаңағы жасамасақ бір ұяттай көрінеді, кәдімгідей. Дастархан екі түрлі болады. Жалпы мұсылманның дастарханында Аллаһтың тарапынан тыйым салған, адамзаттың қанына жақпайтын дүние болмайды. Мәселе осы да. Енді адамның жүрегінің таза болуы ішкен асына байланысты дейді. Яғни ішкен асының ішіне не кіреді? Маңдай термен тапқан адал қаражат. Соны жұмсасаң, сенің балашағыңның болашағында ырыздығы молынан болады. Жолы болады. Енді өзің өзгеге тілемеген дүниені өзім жақсы болсам екен деп, өзгелердің қалай болса олай болсын деп өмірін араласпай кету, ол да мұсылмандыққа жат дүние. Өзіңе тілегенді өзгеге тілемейінше толық мұсылманмын деп айтпа деген. Сондықтан біз бүгін жанашырлықпен өзіміздің жалпы бауырларымызға айтып атқан пікіріміз. Бұл әкелік, бұл інілік. Бұл осы елдің азаматтық, бұл мұсылмандық ретін айтылып атқан дүние. Сондықтан енді біз көпке топырақ шашып, сендер бүйтіңдер, сүйтіңдер деп біздің айтқан екі ауыз сөзімізден ел басқаша бір өзгеріске ие болып кетпесе де, бір екі отбасы Аллаға шүкір биылғы жылдан келесі жылға дейін түсініп жөнделетін болса, Аллаға шүкір. Рахмет Ербол аға. Енді Жайнагүл, жаңа Ербол ағаның өлеңінен жаңағы көрдік. Жалпы ысырап қылмайық деп айтып жатыр, иә. Мүмкін жаңағыдай сол жаңағы жаңа жылға жұмсаған қаржымызды мүмкін мұқтаж жанға берсек. Сіз ол туралы ойлап көрдіңіз? Өте дұрыс, өте дұрыс. Сонда жаңа жылды қалай тойламайсыз ба? Жоқ. Мысалға жаңа сіз бір сөздеріңізді айтып кеттіңіздер ғой, қазір несие алып жасап жатқан адамдар да бар деп айтып жатыр ғой. Мен оған шынымды айтсам, мен оған келіспеймін. Жаңағы өзі Ербол аға өзі айтты, әркім өз дәрежесіне қарай өзінің еңбекпен тапқан қаржысымен солай тойласа, ол өте жақсы. Жоқ, мысалы енді, қараңыз, от шашу аламыз, иә, шырша аламыз. Мысалы сол ақшаны жаңағы ысырап етпей, жаңағы мұқтаж жанға берсек, ол шырша деген мысалы үйде жаңа жылда құрып қоямыз, одан кейін алып тастаймыз мысалы. Шыршаға кеткен ақша сырап, былай қарап тұрсаңыз. Онда былай жасайық. Жаңағы қаржыны алып, мұқтаж жандарға, мысалға жетімдер үйіне сол жерге барып, бірге шырша тойлайық. Олай да болады. Сол қаржымен. Біз бір жағынан мұқтаж жандарға жаңағы мұқтаж жан деп айта алмаймыз ғой, енді жетімдерге бір жағынан қуантып жатырмыз оларды. Оларға енді шырша той емес, жаңағыдай кәдімгідей мысалы ақша керек болса. Бұл енді сіздер қараңыздар, бұл дін басқармаларының қолынан келетін ғана дүние. Ол кісілер мысалы осындай осындай деп те айтып атқан шығар, бірақ әлі де айтса сол кісілердің мойнындағы жүк. Өйткені бұны қарапайым адамдардың айтқанынан өзгеріс бола алмайды. Неге десеңіздер, біздің қолымызда ондай күш жоқ қой. Оның дәлелі болады, оның пәтуасы болады, яғни оның анығы болады, оны түсіндіріп айту сол кісілердің құзырындағы дүние. Біз тек сол жаңағы дін басыларына, ғалымдардан естіген дүниемізді жеткізіп жатырмыз. Өйткені біз оқығаннан, тоқығаннан, көргеннен соның барлығын ой қорытып, жүрекке салып, соны мінекей өзіміздің ұстаным ретінде мысалы өзге адамдарға паш етіп жатырмыз. Яғни басқа адамдарда бір бақытқа ие болсыншы деген ниет. Ал енді мысалы қараңыздар, біз енді өз отбасымызда осылай деп айтқанменен біздің мысалы бауырларымыз тойлап жатуы мүмкін. Бірақ мен ол кісілерге барып осыны түсіндірсем, олар қайтып тойлап жатуы мүмкін. Мен араласпай кетпеймін ғой. Сіз барып түсіндіріп көрдіңіз бе ол кісіні? Әрине түсіндіресің. Ұққандары бар, мысалы ұқпағандары қойып қояды. Ол кісілерге енді айтасың, бірақ бәрібір қойып қояды. Ондай да адамдар бар ғой. Енді ол кісілердің барып мен түбегейлі сендермен араласпай кетемін, ол енді сендер мына үйіңе шырша қойып қойыпсың ғой деп айтуға болмайды, менің хақым жоқ.
қарапайым тілінде қолданыс бар. Мұсылман болу әстесі, кәпір болу әстесі. Сондықтан бұл енді жаймен-жаймен келу керек қой. Енді Ерболаға шырша қойып, Аяз атаға хат жазып, Аяз ата ақшақарға сеніп жүрген адамдар солай атауға болам? Жаңа сіз атағандай. Қалай? А, ол енді менің атағаным емес. Бұл шариғаттың қолдасындағы сөз. Сөз. Иә, ол солай. Ол менің шығарып ататыным, мен енді бір дін ғалымы болмаса бір мекемені басқарып тұрған адам емеспін ғой. Өйткені мен қарапайым атана ретінде өзімнің пікірімді бөлісуге келіп атқаннан кейін мен сол қолданыстарды айтып атырмын. Бұл енді өзі жалпы елдің қолданып жүрген сөз қарапайым. Сөйтіп оқыңыздар, бұл көңілге келетін дүние айтпауымыз керек. Дегенмен де мерекелік бағдарлама ғой бүгін. Сондықтан мен сіздерді бір құттықтай кетейін. Расымен де әне міне дегенше 2021 жыл келіп қалды. Енді құттықтау дейсіз бе? Иә, сіздерді құттықтай кетейін. Мынау Жетісу телеарнасын деп мен өзім енді жақсы көрем. Әр бағдарламасын көруге өзім уақыт бөлем. Сондықтан енді сіздерге де бір ерекше осы жылымыз келе жатыр ғой. Дегенмен де енді осы жылдан басталып жатса да наурызға дейін қанша уақыт. Мысалы бір жағынан осы уақыттан пікірлеген дүние ол енді сол уақытқа дейін өзі келіп пісіп жетілет деген ойдамыз. Сондықтан жақсылық тілей берейік. Жақсылықтың артықшылығы жоқ. Сондықтан Жетісу арнасына жалпы енді сіздердің осы арнаға деген шын ниетімді өзім білдіре кетейін. Көрермен ретінде, осы қаланың тұрғыны ретінде. Мархабат, тыңдап отырмыз. Кездері жоқ көрерменін жалықтырған Жетісу десе көңілің қалық бұрған. Ел қабарын ертемен жеткізіп бір таң жарығы таңымызды жарық қылған. Шашу деген бағдары ол да жақсы, өңкөй бұл әндерін салып тұрған. Болмыстың да ел үшін орны бөлек, пікір талас қызу талқы жанып тұрған. Сыралғы, астары бар, тым ерекше. Жаңа бағдар қарыштап дамып тұрған Жетісу арнасына алғысымды білдіремін. Жақсы бағдар ұсынып қарық қылған Жетісу телеарнаның арқасында көршілдерді қазағымды танып тұрған. Тілеймін Жетісу ұжымына тек сәттілік, жақсы бағдар ұсынып жалықтырман. Керемет, Ерболаға, керемет. Баршаларыңызға, иә, шын жүректен. Керемет. Енді Ерболаға, жалпы енді жаңағы бағанадан бері айтып отырсыз ғой, жаңа жыл жаңағы болмайды, иә, біз тойламаймыз, шырша қоймаймыз деп. Бірақ жаңағы біз жаңа жылдық тілек ретінде қабылдайық па бұны? Бұл енді жаңа жыл деген кезде қалай енді жылдың басы сол наурызда күн мен түн түнеліп басталады деп жатырмыз ғой. Бірақ енді біз неге осы уақытқа дейін енді көп ұлтты мемлекет бір жерде бір аспанның астында, аясында өмір сүріп атқаннан кейін ол кісілердің көңілін жабырқатамыз. Сондықтан енді жақсылық қабар ғой бұл. Жақсылықта тұрған ештеңе жоқ. Күнде бізге біз үшін жаңа жыл. Е, біз үшін жаңа жыл. Мысалы сіздер қараңыздар, мынау қазір УБТ деген бар, е? Соған енді шәкірттер дайындаған уақытта тура сол тақалған уақытта елдер жұмаға барып, қойын сойып, баласын мешітке тасып жүреді. Ай, сен оны 3-4 жыл бұрын дайындалуың керек шығар. Мысалы, ананың құрсағына бала біткеннен бастап, ана дұға қылып, Аллахтан сұраса, міндетті түрде ол бала саналы, салихалы ұрпақ болып туады. Сол секілді, мысалы, біз балаларымыздың, қараңыз, жынысын білгеннен, яғни оның ер бала, қыз бала екенін білгеннен бастап, біз солай дұға қылдық Алладан. Өйткені қызымызға Алла тағала салихалы жақсы күйеу бола кезіктір. Ұлымызға жақсы келін, ал бізге бір сыйласып, мәңгі бір көтетінде қызықты құдай жетіп бұйыртып, сол балалардың кішкентай мынау ес білмей бейтеп, тәй-тәйін баспай тұрғанда сөйтілеп атырмыз. Ауық Аллаға шүкір 20 жыл, 25 жылға дейін Алла тағала қабілетсе қабыл болады да. Ал енді тура тақалып, бір жыл қалғанда болмаса тойдың үстінде тұрып айтқан тілі қайдан қалу, ол кезде оның уақыты өтіп кетуден мүмкін. Енді Ерболаға жаңа жыл наурыздан деп мысалы, иә, айтып отырсыз ғой. Жалпы мысалы бірінші қаңтардан ғой жаңа жыл календар жаңағыдай басталады. Енді ол солай басталып жатса, солай тілей бергенде дұрыс. Мысалы, ол наурыз біз тойлау мәселесін айтып отырамыз. Ал тілек мәселесін анау мына келер алдыңғы жылдың басынан бастап келер жылымызды Алла тағала берекелі қылып бер деп тілеу керек те. Өйткені ол өтіп кетеді ғой тез. Енді Жайнагүл айтыңызшы, енді расымен де әне міне дегенше жап жаңа 2021 жыл кіреді, келіп қалды, иә. Дайындық қалай, қалай дайындалып жатырсыздар? Енді өзіңіз жаңа жылды тойлаймын деп айтып отырсыз, иә. Енді расымен барлығы қазір көшеде де, иә, бар жерде жаңа жылға дайындық үстінде, асыға күтіп жүр кәдімгідей. Сіздерде дайындық қалай? Бізде де біз жаңа өзім айтып кеттім ғой сөздерінде асыға күтеміз деп.
Біз негізінде біз мен отбасымен қарсалым жаңа жылды. Яндай бір кейбіреулер мысалға мерекелік бір концерттерге сондайға барып жатады, иә, жаңа жылды. Мен көбінесе осы отбасымен, өзімнің туған жерімде отбасымызбен бірге, және жаңа жылдың тағы бір жақсы жері барлық отбасы біргетін мейрам ғой. Иә, отбасылық мейрам ғой. Жан жақтан өзіміздің ағайларымыз, тәтелеріміз, туысқандарымыз бәріміз жиналып, сол күні жаңағы 31 желтоқсан мен түнмен жаңағы 1 қаңтарға қараған түн ғой. Сол кезде барлығымыз мерекелік дастарханымызды жасап, шыршамызды безендіріп, үйімізді безендіріп, солай атап өтеміз отбасымызбен бірге. Жаңағыдай аяз ата болып, балаларға сыйлық алып келу дегендей бар ма сіздерде? Бізде аяз ата болып келу деген жоқ, бірақ біз сыйлық береміз. Мысалға мен өзім інілеріме, сіңлілеріме жаңағы сыйлық дайындап апарып, оларды қуанту ғой, олардың қуаныштарын көру ғой ең біріншіден. Сыйлық өзім беремін, өзім дайындап. Аяз ата беріп жібер деп айтасыз ба? Ондай айтпаймын. Айтпаймын. Балалар. Өзім беремін. Ал балалар мектептегі. Мектепте олар атап өтеді, ауылдық жер ғой. Мектепте қазір атап өтеді. Кәдімгідей аяз ата мен ақшақар келіп сыйлықтарын береді. Аяз ата ақшақар дегенге сене ме? Сенбейді. Кішкентай. Айттым ғой мен, олар өте зерек. Ол бәрін біліп отыр, сенбейді. Сенбесе де атап өтесіз дейді. Сенбейді, бірақ сол сыйлықты алады. Алады жаңағы. Ондай болса, аяз ата деп айтуымыздың өзі мысалы дұрыс емес шығар, иә? Қажет емес шығар. Қалай ойлайсыз? Неге? Бір шырша мысалға жаңа жылдың символы ғой. Сол сияқты аяз ата мен ақшақар да жаңа жылдың бір символы сияқты. Міндетті түрде айту керек. Айту керек. Аяз ата мен ақшақар келеді деп мысалға айту керек деп ойлаймын. Ербол аға, сіздер осы жаңа жылда балаларыңызға сыйлық бересіз бе? Бұрындары мысалы аяз атаға хат жазып, сыйлық сұрау деген болды ма? Болған шығар, иә, енді. Енді ол кездегі есімде жоқ шыны керек енді. Біз енді көпте бала болып бір сондай бір ойлап жүрдік деп те айта алмаймын, өйткені біз енді тез ертесейдік пе? Сол уақытта өмір солай болды ма? Енді қазіргі балаларымызда енді әрине елдің балалары алып атқанда сыйлық бермедім деген өтіріктеу болар. Сондықтан әр мектепте өзі жылда сыйлық жасаймыз, сол кезде бізде міндетті түрде сыйлық жасаймыз. Мен енді барғанын қалайым. Кейде мысалы балаларым тұрып, әке бізде шыршаның маңына суретке түсейік десе, қарсы да болмайды. Өйткені ол баланың көңілі, ол баланың санасы жетіліп, сен секілді толық түсінгенше есейіп, оның жүйкесін бұзбау керек. Өздеріңіз шыршаның алдында түсесіздер ме? Түсемін мен кейде. Барып түсіп, ол түсейім десе, мен апарып түсіремін. Өйткені ол баланың құрметі үшін жасалады. Өйткені ол да көрсін, соны түсінсін дейсіз. Ол енді бірден ол жерге барып сиынып, табынып атқан жоқ, ештеңе сұрап атқан жоқ. Бірақ қызықтап елдің бәрі түскенге түскісі келді. Яғни баланың көңілін жабырқатпау керек бір жағынан. Ол түсінікті де қалыптастыруымыз керек. Мен сізге айтайын енді, мен басымнан өткен жағдайды айтайын, біз осы биылғы жыл Алланың қалауыменен Жансүгір Ақсу ауданы, Жансүгір кентіне Матай Бөрібай бабамыздың ескерткішін қойдық. Сол кезде мен сол бабамызды жаңағы қарсы алып алуға барып, арнау айтып атқанда аузымнан шығып кеткен ғой енді. Әуелі Алла қолдасын, еш жамандық болмасын деп кетіп барып, Бөрібай бабамыздың аруы қолдасын деп кеткен ғой. Ол енді қазақы жаңағы ұйқастармен келген ғой. Соны маған мысалы бірден звондап, жаңағы дінде жүрген бауырларымыз, өте қатты кетті ғой деді. Ал енді биылғыны қараңыз сіз. Мен мынандай тілек жазып қоямын жылда. Жаңа жылға, өйткені жақсылық қой. Жаңа жылға тілек жазасыз. Тілек жазамын. Халыққа, мен жаңа жылға, жалпы елге тілек жазамын ғой. Өйткені осы елдің азаматы ретінде құрметтеп жаңағы барлық желтоқсан айында қараңызды. Жаңа жыл жақсылығын төгіп келсін, көктен жауын жерден өніп берсін. Жер бетінде тыныштық береке орнап, бар әлемге ырыздығын бөліп берсін. Жаңа жыл бақыт болып орнасыншы, ескі жылда еш сынақтар болмасыншы. Дүрбелең дүмпулерден аман сақтап жаратқан өзі бізді қолдасыншы. Жаңа жыл қол жеткізсін биіктерге, жағымды болсын қазақтай сүйіктерге, ұрпағы болғаннан соң тектілердің, жүрейік тек қазағым биіктерде. Енді осы сөзде бір дінге қайшылық болмаса салтқа қайшылық келетін дүниелер жоқ әсте. Бірақ енді сіз қараңыз, маған жазған жаңағы өзімнің статусыма қойып едім бір оқырманымның. Ассалаумағалейкум, бұл жаңа жыл өзге дінділердікі. Кімде кім олардың мейрамы мейрам деп құттықтаса, қияметте солармен бірге болады. Тәубеңе келгенің дұрыс шығар деген екен. Көрдіңіздер ма? Маған осындай сөздерді айтылып жатыр. Мен енді содан кейін ойланамын ғой.
Рахмет, Ерболаға. Енді жайына гүл айтыңызшы, жаңа жылдық дастарханға қанша шығын жұмсайсыз? Мысалы, түнгі 12-де ешкім тамақ ішіп отырмайды. Расымен де сол жаңағы дастарханымыздың өзі ысырап болмай ма? Біз мысалға қатты ысырапшылық жасамаймыз. Оны өзімізбен ұнатпаймын ондайды. Қатты ысырапшылықты мысалға басқа біреуден қарыз сұрап тұрып жасауды, ондайды ұнатпаймыз өзіміз. Жай шамамыз жеткенше ғана, ең бастысы жан, жеміс-жидегімізді, тортымызды алып, шағын ғана дастархан жасаймыз. Қалған бәрі үйден, шағын ғана. Оны қатты сұрапшылыққа жол бермейміз. Ол отбасымызбен өзіміздің ұстанымыз сондай. Қатты сұрапшылыққа жол бермейміз. Енді мысалы, қазіргі кезде жаңада айтып кеткен едім, көп адамдар жаңағы дастархан жасамаса құят деген бір жаңағы осындай дүние қалыптасып қалған негізінде. Сіздерде қалай? Бізде де солай. Дайындау керек. Сағат 12-де отырып қарсы алуымыз керек. Жаңағы от шашуымызды шашуымыз керек. Солай. Қалыптасып қалған ғой, өйткені адамдарда ол өз еркінсіз жасалынатын сияқты қарап тұрса газ, адамдар өз еркінсіз жасап жатыр, қатар-қатар бет дастархан жасайды, дастарханға отырады, бірден телевизордағы елбасымыздың сөзімізді тыңдаймыз, содан кейін бірден 12 болғанда далаға шығып от жасуымыз шашамыз, қайтадан кіріп, қайтадан дастарханға отырамыз, өз еркінсіз жасалып жатыр. Иә, от шашу шашпасақ, жаңағы дастархан дайындамасақ, біз 2021 жылға өте алмай қалатындай болатын сияқтымыз, немесе ой, бір елдің сөздерінен де қорқады. Не осы жыл дастархан жасамадыңдар, шамаларың жетпей қалды ма? Сонда елдің сөздері де бар ғой, мысалға адамның намысына тиетін. Елдің сөзіне қарайды да адамдар, отбасылар қазір дастарханда соған тырысып, жаңағы шамалар жеткенше, немесе шамалардан артық та жасайды. Қазір үйге қонақ келеді. Міне, осындай қазір халықтың өзі ойы, өз ойлары сондай уланып кеткен десек те болады ғой, қарап тұрсаң. Ербол аға, сіздерде қалай? 12-де дастарханда отырып жаңа бізде енді 12-де ұйықтап кетуіміз де ықтимал, енді оннан кейін де ұйықтап қалуымыз ықтимал. Біз енді шыны керек, біз өзіміздің тілейтін дүниемізді тіледік, тілеуімізді айттық, батамыз жасалды, болды ғой, одан кейін ас қайтарамыз да ұйықтап қаламыз. Енді балалар отырады, не керек 12-де тамақ ішіп дейсіз ғой. Енді ол солай ғой, енді өзі уақытылы берілген ғой, мынандай уақытта мынандай деп. Мысалы діни көзқараспен келетін болсақ, шамаларын келсе өтір уәжіп оқылғаннан кейін ұйықтаңдар дейді. Ал Ерболаға жаңа айтып қалдыңыз, балалар күтеді. Балаларыңыз күте ма жаңа жылды? Енді балалар бала ғой, олар сағат 1-2-3 ұйықтамайды, олай да жүре береді. Жоға, енді олар артық ештеңе істеп жатқан жоқ қой. Үйде біреуі мысалы теледидар көріп отырады, біреуі басқа бірдеңе істеп отырады. Ол балалардың барлығы енді күнделікті. Дәл 31 күні ме, аға? Жоқ, күнделікті сол ғой. Күнде сол ғой. Күнде мереке ғой бізде. Біздің үйде күнде мереке. Ал 31-ін жаңағыдай келіп, ол да сол мерекенің қатарында ғой, күнде мерекенің қатарында сол етімізді асамыз, бір ой, бір кереметтей дайындалып әзірленіп отқан түгіміз де жоқ. Сол кәдімгі өзіміздің күнделікті отырысымыз секілді. Жек жаттарымыз келеді, мысалы құдаларымыз атап өтеміз, бір бірімізге тілек айтамыз, ол кісілер енді жақсылық осылай келдік деп сыйлап келсе. Ерболаға, енді сыйлап келсе деп айтып қалдыңыз ғой, туысыңыздың бірі не болмаса достарыңыз, иә, әріптестеріңіз жаңағы аяз ата ақшақар болып киініп келіп сіздің үйіңізге құттықтап келіп жатса, онда қарсы аламыз. Неге? Ол сыйлап келген адамға сені сыйыңды көрсету керек. Сіздер ұйықтап қалсаңыздар, міндетті түрде бұл жерде міндетті түрде біз айтылдық қой, айтылғаннан кейін естіген осынша қанша халық көріп отырса әрекет жасамаса өз мойындарына кетеді жүк. Ал енді біз өзіміздің ұстанымызды елге айтып көрдік, ары қарай қорыту елдің өзінде. Қазір енді елдің барлығы ақпарат құралдары болсын, әр жерден газет болсын, кітап болсын, бәрін танып, бәрін біліп отырған адамдар. Енді бәлкі халық жасап жүр ғой деп жасай беруі де мүмкін. Сондықтан біз енді өзіміз шамамыз келгенше өзіміз санамыздағы бар дүниені бөлістік, ары қарай енді ұқсатып өздерінің еркілерінде. Отшашу, аға. Енді отшашу, ол енді шариғат үкімінде айтылады. Кімдегім от шашу шашатын болса, жаңағы періштелер дүркітеді дейді. Яғни періштелер енді қай үйдің мысалы қандай ұстанымда болып жатыр, олардың ырыздығы қандай, сол мәселесінде көріп, адам баласы көбірек Алланы еске алса, оны панасына алып, қорғап, Аллаһтың қалауыменен сондай қызмет атқаратын дүниелер ғой. Сондықтан енді соның барлығын енді қарап жатсаңыз, енді соның бәрін үркітіп, келетін ырыздықты тоқтатып тастайды деп, бұны діни тұрғыда өте қатты қадағалап айтады. Рахмет, Ербол аға. Енді хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Жайнагүл, сізден бастасақ, хабарды қорытындылайық.
бүгінгі осы хабарға өте керемет хабар болды. Рахмет сіздерге. Тілек білдірсеңіз болады. Осы хабарға рахметімді айтам шақырып отырғандарыңызға. Сонымен қатар бізді көріп отырған көрермендерге рахметімді айтам. Және оларға осы келіп жеткен жаңа жылдарымен құттықтаймын. Сіздерге тек мол табыс, отбасыларыңызға бақыт тілеймін. Рахмет. Рахмет. Ал сіздер болаға. Біз енді әдетке байланысты сол өлім шумақтарымен. Еліміз аман тоқ болса екен, уайым қайғы жоқ болса екен, жаңа жылдық ақ тілегім, той қуаныш көп болса екен. Тыныштық болсын халқымыз да, арта берсін даңқымыз да, жаңа жылдық ақ тілегім береке берсін жалпымызға. Суыққа жанымыз тоңбасын, жақсылық мәңгі орнасын, жаңа жылдық ақ тілегім қазағымды Алла қолдасын. Рахмет Ерболаға. Енді бүгін уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Қазақта қуыс үйден құршықпа деген бар ғой. Сондықтан мына азғантай сыйлығымызды сіздерге тарту еткіміз келеді. Алла разы болсын. Расымен де уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Енді расымен жаңа жыл деген бәріне ортақ бір нәрсе бар ғой онда. Ол қуаныш, отбасымен бірге көңіл көтеру, түзу ниет, жақсылыққа деген сенім. Ендеше ештеңені жатсын бастан жаңа жылда жаңа бақытқа, жаңа табысқа жете берейік. Аман саулықта жүздескенше. Әмін.